Баршаларыңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге құрамына ешқандай жұмыртқа қосылмайтын және де жұмсақ болып шығатын ең дәмді булочканың рецептісін ұсынамын. Міндетті түрде видеоны қарап, рецепті сақтап алуға кеңес беремін. Ең алдымен ыдысымызға жылы сүтімізді, жылы суымызды құямыз. Оның үстіне шекерімізді саламыз. Содан соң құрғақ дрожжымызды саламыз. Дәміне қарай тұз саламыз. Жақсылап араластырамыз. Осы сұйық массамыз жақсылап араласқаннан соң үстіне ұнымызды және де қамыр қопсытқышымызды салып, ең алдымен қасықпен қамырымызды біріктіріп аламыз. Содан соң қолымызбен жұмсақ етіп қамыр едетін боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай қамырымыз дайын болды. Дайын болған қамырымыздың бетін жауып, 30 минутқа бөлме температурасына қойып қоямыз. Біздің қамырымыз бөлме температурасында 30 минут тұрды. Келесі кезекте осы қамырымызды бірнеше бөлікке бөлеміз. Достар, егер сіздерге видео ұнап жатса, лайк басып, астына өз пікіріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, маған қолдау көрсетіп кетулеріңізді сұраймын. Алдағы уақытта көптеген рецепттермен бөлісіп отыратын боламын. Келесі кезекте осы бөлінген қамырларымызды оқтаудың көмегімен орташа қалыңдықта жаямыз. Содан соң бөлме температурасында тұрған сары майымызды осы қамырымызға жағамыз. Сары майымыз міндетті түрде бөлме температурасында тұруы қажет. Сары майымызды жағып болғаннан соң үстіне шекер сеуіп шығамыз. Содан соң жаңағы қамырымыздың бір шетін осы пышақпен видеодағыдай етіп кесіп шығамыз. Қамырымыздың барлығын жасап болғаннан соң арнайы формамызға салып, бетіне жұмыртқаның сары-уызын жағамыз. Алдын ала қызып тұрған печкеде 180 градуста 20-25 минут аралығында қызарғанша пісіріп аламыз. Көріп тұрғандарыңыздай булочкамыз пісіп дайын болды. Өте дәмді әрі жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Сіздерге ұнайды деген ойдамын.